Ұлтаралық келісім ел тұрақтылығының кепілі. Алматы облысында этносаралық қақтығыстарды шешуде мамандардың білігін арттыру үшін семинар-тренинг басталды. Оған өңір аймақтарынан 50-ге жоқ түрлі сала қызметкерлері қатысып жатыр. Толығырақ тілші сюжетінде. Еліміз көп ұлтты болғандықтан этносаралық мәселелер кез келген салада орын алады. Сондықтан семинарға облыстық және аудандық бөлімдердің басшылары, ауылдық округ әкімдері мен білім мекемелерінің қызметкерлері қатысты. Онда ұлтаралық келісім, этноәлеуметтік және этнолингвистикалық мәселелер талқыланды. Жалпы бұл іс-шараның басты мақсаты өңірдегі этномедиацияны дамыту. Сондай-ақ мынау түрлі шиеленісті жағдайларды шешуде түрлі жаңағы мамандардың стажирвесін алуына ықпал ету. Жалпы осы семинар тренинг нәтижесінде арнайы сертификаттар беріледі. Бұл сертификаттар қандай мақсатта қолданылады? Бұл сертификаттар мысалы осы жер-жерде, аудандарда, өңірлерде, ауылдарда қандай да бір осы даулар туындаған жағдайда, этношиеленіс мәселелер туындаған жағдайда сол жаңағы осы білімдерін сол өз деңгейінде қолданылатын, стажирве жүзінде қолданылатын болады. Семинар барысында қатысушылар бірнеше топқа бөлініп, ұлтаралық қақтығыстардың алдын алу мен реттеу тәсілдері бойынша сабақ алды. Айтуларынша түрлі мәселелерге мысал келтіріліп, оны шешу жолдары қаралды. Тек теориямен шектелгеннен гөрі осындай тәсіл арқылы тәжірибе алмасқан тиімді дейді мамандар. Основной өзгешелігі бізде практика түрінде көп білім беріп жатыр. Практика түрінде сол жердегі болған оқиғада сіз қандай шешім қабылдайтын едіңіз, соны тез арада шешім қабылдап, екі ұлтты немесе неше ұлт өкілі болса, сол жерде татуластыққа келтіріп, келісім шартқа шақырып. Біздің бір таңғалғанымыз осындай қақтығыстар туындаған кезде міндетті түрде арандатушылар да табылады екен. Осы екі жақты арандатып, мәселені одан әрі ушықтыру мәселесін қарастырады. Осы мәселенің алдын алуда енді жаңағы арандатушы топты тауып, оларға түсіндіру жұмыстарын жасап, міне осындай бір тәжірибелермен бөлісіп жатырмыз. Айта кетейік, семинар-тренинг 3 күнге жалғасады. Ұйымдастырушылардың сөзінше, шара соңында қатысушыларға арнайы сертификат табысталады. Ақбота Оралғызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.